Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық Әмбебап ғылыми кітапханасының абонементтер бөлімі назарларыңызға белгілі этнограф жазушы, әдебиет зерттеушісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, филология ғылымдарының докторы Ақселеу Сұланұлы Сейдімбектің 80 жылдығына арналған Ақселеу феномені атты виртуалды көрмені ұсынады. Ақселеу Сейдімбек 16 желтоқсанда Қарағанды облысының Жаңарқа ауданындағы Байдалы би ауылында туған. 1959 жылы орта мектепті бітірген соң комсомолдық жолдамамен Қызылтау кеңшарында мал шаруашылығында еңбек етті. 1968 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін бітірген. 1968-75 жылдары Лениншіл жас газетінде әдеби қызметкер, меншікті тілші. 1975-76 жылы Орталық Қазақстан газетінің жауапты хатшысы. 1976-83 жылдары Социалистік Қазақстан газетінде бөлім меңгерушісі. 1983-87 жылдары Зерде журналының бас редакторы болған. 1987-97 жылдары Қазақ КСР-нің Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында лаборант, аға ғылыми қызметкер, бөлім меңгерушісі болып қызмет атқарды. 1997-98 жылдары Ыбырай Алтынсарин атындағы Білім проблемалар институтының директоры. 1998-99 жылдары Қазақстан Республикасының президенттік мәдени орталығы директорының ғылыми жөніндегі орынбасары болып қызмет атқарды. 2000 жылдан бастап Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры, филология ғылымының докторы профессор. 30-ға тарта көркем, ғылыми көпшілік және монографиялық кітаптардың авторы. Гомердің «Илиада», «Одиссея» дастандарын қара сөзбен аударған. Шығармалары 10-нан астам шетел тілдеріне аударылған. Қазақстан жазушылар одағы және Қазақстан журналистер одағы сыйлықтарының лауреаты. Құрмет орденінің иегері. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты. Қазақстан Республикасының ұлттық кеңесінің, Қазақстан Республикасының терминология және ономастика комиссиясының, Қазақтың тарих және мәдениет ескерткіштерін қорғау қоғамы орталық кеңесі президиумының, ғылыми қызметкерлерді аттестациялау департаментінде зерттеу комиссиясының, мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы қоғамдық кеңесінің, Қазақстан жазушылар одағы басқармасының мүшесі, Қазақ әдебиетінің тарихы атты 10 томдық авторлардың бірі, Қарағанды облысындағы Жаңаарқа шет аудандарының құрметті азаматы, Ақселеу Сейдімбек атты библиографиялық көрсеткіш жарық көрген. Көрнекті ғалым жазушы, филология ғылымының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Ақселеу Сұланұлы Сейдімбектің көзі тірісінде жарық көрген көркем туындылары мен очерктері беріліп отыр. Белгілі ғалым зерттеуші, Ақселеу Сұланұлы Сейдімбек ұзақ жылдар бойы күй өнері туралы жүргізген кешенді зерттеуін аяқтап, оқырман назарына ұсынып отыр. Автор қазақ халқының рухани әлемінде айрықша орны бар күй өнерін тарихи және этнографиялық аяда зерделеп, оның өзіндік қалыптасу жолын, әлеуметтік өмірмен біте қайнасқан болмысын, сондай-ақ төл тума қасиеттерін нақтылы айғақ деректерге сүйене отырып саралайды. Книге «Мир Казахов. Определена судьба быть популярной». Ее автор Ақселеу Сейдімбек – видный деятель казахской культуры. Писатель, поэт, композитор, историк, этнограф, неустанный просветитель. Изучая историю и культуру своего народа, он побывал во всех краях Казахстана. Общаясь с десятками тысяч людей, собирал сказания и легенды, изучал традиции, обычаи, увлечения шежире, родословную казахов, бережно охраняемую в гуще народа. Казах халқының этногенезі мен этномәдени байланыстарына қатысты елеулі дерек көздерінің бірі шежире мағлұматтары. Ақселеу Сейдімбек бұл еңбегінде қазақтың ауылша тарихы деп атауға әбден лайық, шежірелік айғақ деректерді кең көлемде пайдалана отырып, оны осы заманғы зерттеу әдістерінің талғам талабына сай зерделеген. Қазақ этнологиясына қатысты тың да толымды пайымдаулар жасаған. Кітап отан тарихына ден қойып жүрген ғалым зерттеушілерге, сондай-ақ ел мен жер тарихын білуге құштар оқырман қауымға арналған. Алаштың аяулы азаматы, ұлт рухының жанашыры, қазіргі заманғы қазақтану ғылымының негізін салушылардың бірі, Ақселеу Сейдімбек туралы естеліктер жинақталған қазақтың зерделі ой мен кестелі сөзінің ең жарқын өкілдерінің бірі. Халықтың рухани құндылығын, өнері мен өнегесін дәріптеген зерек ойлы ғалым этнолог. Өз ұлтының жоғын жоқтап, барын түгендеуден жалықпаған ақаң туралы әлі де талай естеліктер мен есте қалатын дүниелер туар.
бұл сол кітаптардың алғашқысы және бастауы. Бұл жинаққа қазақ руханиятының көрнекті тұлғасы, филология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Ақселеу Сұланұлы Сейдімбектің тағылымға толы өмірі мен шығармашылығы туралы қалам тартқан замандастарының лебіз пікірлері топтастырылған. В книгу включены лучшие повести и рассказы Акселия Сейдімбека. Тематика их широка и разнообразна. Картины сегодняшней жизни переплетаются с событиями седой старины. Автора волнует также проблема окружающей среды и нравственно-этические проблемы, возникающие во взаимоотношениях человека и природы. Широкая эрудиция, точное знание родного языка, богатство жизненных наблюдений – характерные черты творческого почерка писателя. Жинаққа жазушының оқырман қауымы классына бөлінген күзеуде аққыз сияқты повестер мен әңгімелері енді. Бұл шығармаларда халқымыздың рухани биік парасаты, төлтума қасиеттері, мәдени бітімі шыншылдықпен көрініс тауып, ата-бабаның арман аңсары, адам өмірінің мәні мен сөзі болады. Жазушының құнарлы тілі, халықтың тарихы мен өмір салтына жүйріктігі айырықша ден қойғызады. Бұл кітап КСРО, СССР деп аталған тоталитарлы социалистік империяның соңғы 20 жылына куә болған ұрпақтық күнделігі. Кітапта соңғы ширек ғасырдай уақыт аясындағы қоғамымыздың саяси әлеуметтік, мәдени-рухани өмірі сөз болып, байсалды ой тұжырымдар жасалып отырады. Ұлттың азаттығы, халықтың рухани кемелдігі, мәдениеттің төлтумалығы, тарихқа адалдық. Міне, қаламгерді осы тақырыптар толғандырады.